Қайырлығын қымбаты көрімен эфирде отбасы құндылығын насихаттайтын ақ орамал бағдарламасы. Қазақ жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған халық еді. Дегенмен, қазіргі таңда еліміздің түкпір-түкпірінде аналар үйі ашылып жатыр. Ол дегеніміз сезімге мастанып, соңында алданып, болашағына жауапкершіліксіз қарайтын, өзге түгіл өз үйіне сыймай жүрген қара көз қазақ қыздарының көбейгені. Сонтан бүгінгі бағдарламаның тақырыбы «Аналар үйі қажет пе?» деп аталады. Экранға зер салайық. Thank you.
орамал бағдарламасын түсірумен бірге, дәл осы қаламыздағы аналар үйіне барып қайттық. Ондағы мақсат, дәл осы қыздардың хал жағдайын сұрап, тұрмысын, бүлдіршіндерін көрі. Ол үйде қанша ана болса, сонша тағдыр бар. Бір-біріне мүлде ұқсамайды. Олардағы ортақ дүние бәрі де жақындарының қамқорлығына, жылуына, қолдауына зәру. Және олардың өмірінің мәні әкесіз өсіп жатқан тірі жетім балалары бар. Олай болса, осы тақырып аясында өз ойларын ортаға салатын бүгінгі студиямыздың арнайы меймандарымен таныс болыңыздар. Ардагер ұстаз Баймаханова Алтынай Исмайылқызы, қош келдіңіз. Және психолог Наргиз Марат, қош келдің, Наргиз. Аналар үйі қорының үлестірушісі Сәуле Есетова, қош келдіңіз. Және аналар үйінің тәрбиеленушісі Жалғыз Басты ана, бүгін біз ол кісіні Айнұр есімімен таныстыратын боламыз. Айнұр, қош келдіңіз. Қош келдіңіздер. Жалпы бұл тақырыпты алу, ол туралы сөз қозғау өте қиын. Өйткені мұнда тек қыз баланың тәрбиесі жайында емес, жалпы қоғамдағы өзекті мәселе бұл. Алтынай апай, осы аналар үйі қажет пе? Ардагер ұстаз, әже, ана ретінде мынау сұраққа жауап берудің өзі маған оңай болып отырған жоқ. Бірақ адам баласы жаратылғаннан бері, мінекей біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Ата бабаларымыз, ұлы ғұламалар айтқан екен ертеде, заманына қарай адамы туады дейді. Осы сөздің түп тамырына қарап отырып, мүмкін бұл да рас шығар деп ойлайсың. Бірақ адам баласының барлығын біз мұсылман халқы болғаннан кейін жаратушы бір Алла, біз сол Алланың құлымыз, Мұхаммед пайғамбардың үмбетіміз деп сонау ғасырлардан бері өз ұрпағымызды осы қағидаға тәрбиелеп жатқан ұлт болғаннан кейін 21-ші ғасырда өмір сүріп, айналамыздағы болып жатқан барлық іс-әрекеттер мен ұрпағымыздың тәрбиесі не байланысты болып жатқан нешеме түрлі іс-әрекеттерге куә болып, көзімізбен көрмесек те баспасөз беттерінен, теледидардан, күнделікті кітаптардан оқып, болмаса біреулерден естіп, міне тіпті осындай бір кәдімгі өзіміздің Қостанай қаласының орталығында орналасқан мынандай көрініске қатынасып отырғанда бұны жоққа шығаруға болмайды екен, бұл іс-әрекетті. Қажет. Сондықтан сәбидің ешқандай кінәсі жоқ. Бұл Алла Тағала, барлығын Алла Тағала жаратып жатыр, әркімге әртүрлі тағдыр беріп жатыр. Мүмкін балалар үйінің болуы жетімдер үйінің болмауының бір несі шығар енді. Себепкері болатын шығар. Енді Алтынай апай, ертеде мынадай болған, қазір мынадай деп кеше мен бүгінді салыстырып отырамыз. Сол кездегі қарап отырсақ, енді сіздердің замандарыңызда сонда мұндай оқиға мүлде болған жоқ па? Неге халық естіген жоқ? Неге ешкім білмейді ол туралы? Неге ертедегі сіздердің тәрбиелеріңіз берікті, неге қазіргі тәрбие осал? Тәрбие тіреледі ғой. Дұрыс, өте орынды. Осыны жаңа мен өзімнің сөзіме кейде кереғар пікір айтуыма тура келеді. Адам баласы болғаннан кейін адамның тағдырында неше түрлі оқиғалар болады. Осындай оқиға бұл адам баласы жаратылғаннан бастап бар десек біз өтірік айтпаймыз. Себебі адам болғасын ол қателеспей, ол жаза баспай, еш уақытта адамның өмірде дүп-түзу жол, кәдімгі ұзақ жол деп есептесек, ол жолдың кедір болады, бұдыр болады, еш уақытта түзу нәрсе болмайды. Су, ағын суға теңесек өмірді, ағын су бірде жай ағады, бірде толқып ағады, бірде сені жағаға шығарып тастайды, бірде қайтадан өзімен алып кетеді. Бірақ енді сол кездегінің барлығы, енді біздің заманымыз, біздің алдымыздағы замандардағы, үлкендердің алдындағы, ата-ананың, ата-ана мен баланың арасындағы тәрбиедегі мүлдем қазіргі біздің 21-ші ғасырға тіпті ұқсамайды. Неге? Ол кезде бала, Алла баланы беріп жатыр, ата, ана,
үлкендер, әсіресе ер адамдар далада түзде, малдың соңында, айлап үйге келмеу. Солай ғой, олардың бар кәдімгі мақсаттар айтуы, нан табу, мал табу, балаларға нәпақа табу болса, үйде аналар бірыңғай бала тәрбиесімен үйінде отырады, баласын туады. Мұндай неше түрлі ақпарат жоқ, радио деген жоқ, телевизия деген жоқ. Естиді үлкендерден, мысалы, міне оларда ата ана деген үлкен деген керемет бір алдында тұрған. Олардың арасында кәдімгі бір дуал тұрған сияқты ғой. Сосын ауылдағы ерте білесіздер ме? Ер баламенен қыз балаларды тіпті кезінде бөлік тәрбиелеген. Біздің алғашқы Ыбырай Алтынсарин атын ашқан мектептердің өзінде де қыз балалар менен ер балалар бөлек тәрбиеленіп, бөлек білім алған олар. Наргиз, қалай ойлайсың, осы аналар үйі қажет пе? Өзің секілді бойжеткендер қазір 22-десің. Қарап отырсақ, жаңа ғана психолог маман айтып кетті. Негізі сол аналар үйіне келетін қыздардың жас қамтамасыз ететін уақыты бұл 22 жастан 26 жасқа дейін. Жалпы аналар үйі қажет деп ойлаймын, себебі қазір далаға тастамай тәрбиелеу үшін кішкене мүмкіндік жағдай жасап көмек көрсету үкіметтің бұл. Көбінесе бұндай жағдайдың болуы, жалғыз басты аналардың көбеюі қазіргі кезде азаматтық неке деген көбейіп кетті. Соның кесірінен ер адамдар өздеріне жауапкершілікті алғылар келмейді. Әйел адам ол кісіге сеніп, сезімнің желегінде кетіп, осы баласымен жалғыз қалып қояды. Осы аналарға арналған үй негізінде көмек ретінде өте қажет деп ойлаймын. Енді осы бағдарламаға арнайы аналар үйі қорының үйлестірушісін шақырып отырмыз. Сәлепа, өзіңізден сұрайықшы, осы аналар үйінің қыздарға пайдасы қандай, олар сіздер қалай табады, қалай қабылдайсыздар жалпы осы қыздарды? Айта кетейін, осы жобаның идеясы біздің Қазақстандық Астана қаласында тұратын бизнесмен Айдын Рахимбаевтың идеясы. Ол кісіні қолдап, неке түкбір-түкбірде елімізде арғаладан меценаттар шығып, ал біздің қаладағы меценатымыз Дәурен Жақсыбек, неке Цеснабанктың басшысы болады. Қазіргі заманда елімізде 19 қаланың ішінде 25 үй бар. Біздің Қостанай облысы аймағымызда 2 үй. Біреуі Қостанай қаласында, екіншісі Арқалық қаласында былтыр ашылды. Кейбір қалаларда бірақ үй ғана емес, біздің Қостанайда андай 4 үйден бар. Бұл үйді сонда кім жалдап беріп жатыр? Үйді жаңағы мінекей жан жақтан бизнесмендер өздері қаражаттарын бөліп, бізге көмек көрсетіп, осы сол кісілердің ақшаларына жалдап, мінекей осы үйдегі бүкіл барлық затпен, нәрсемен қамтамасыз етіліп жатыр. Тек қана затпен, тамақпен ғана емес, медициналық, психологиялық жағынан көмектесіп жатырмыз. Және де бізге келетін қыздар, оқу жатқандар да бар. Оқуларын арғаттай балалармен келіп жалғастырып та жатыр. Жұмыста істеп жатырған қыздар бар. Енді көбісі құжатсызда келетін қыздар бар. Оларға қойылатын талаптар бар ма? Иә, әрине. Сол бізге келгеннен кейін тек қана баланы қолына ұстап жай ғана отырмау үшін біз қыздарға өзі үйімізде швейный тігін цех ашып, әлгі бір жарым жылдың ішінде жай отырып, жай кетпесін деп, тым болмаса тігін тіксе әйтеуір керек болады өздеріне болашағында үйреніп кетіп. Мүмкін бізден шыққаннан кейін жұмысқа орналастырып, тігінші болып кетер. Жаңағы компьютерный грамота дейді ғой, сонда сынып ашып, өзіміз үйретіп жатырмыз. Хотя бы қазіргі заманда компьютер білу қажет. Хатшы болса да бір жеңіл-желпі жұмысқа кіріп кетсе. Сауатын ашып дейсіз. Және тек қана осы екі неде бақытта жұмыс істемей, жан жақты, мінекей Қостанай қаламызда орыстар айтады ғой, мирный без добрых людей, көмек көрсетушілер өздерінің көмектерін бізге айтып, телефон шалып жатады. Сонда мысалы
колледждардан да, лицейлардан да бізге көмек көрсетеміз, қыздарыңызды оқытып, бір ай болсын, екі ай болсын, хотя бы сертификат алса да, әйтеуір шыққан кезінде білімдері болсын қолдарында, өйткені жұмысқа кіріп, арғаттай балаларын өздері, өз бетінше. Қандар бар шығар енді сол? Сертификат алғандар. Колледждарымыз бітіріп кеткен қыздар, иә, қазір жұмыс істеп жатыр. Иә, дүкеншілеріміз бар, қалада істеп жатқан. Және те кейбіреулері, мысалы, өз бетінше жұмыс тауып алып, жұмыс істеп, біздің үйдегі қасындағы қызды өзіне баласы тәрбие, иә, тәрбие шығып алып, баласын тастап, өзіне жаңағы бірге тұрған қызға төлеп, мысалы, өзі жұмыста, және те жаңағы бізде кәдімгі бір отбасы сияқты. Жалпы қазіргі таңда осы үйде кеше көрдік қой енді көзімізбен 10 қыз бала бар екен, иә. Негізі бұл қордың, яғни аналар үйінің құрылғанына 2013 жылдан басталды, және 2014-тен бастап жұмыс қабірсіңіз, иә. Содан бері қанша қыз болды? Қанша қыз шықты? Осы 3 жыл дегенде 2014 қаңтарынан бастап енді кіре бастады ғой. Жылдың ішінде 123 қыз-келіншек болып кетті. Сол 123 қыз-келіншек барлығымен қазіргі уақытта байланыстамыз, біліп отырмыз, кім қайда, қай жерде, қандай қызметте, жағдайы қалай екен. Және өздері де кәдімгідей өзінің әкешесінің үйінен шыққандай болып, бізге келіп, бізбен хабарласып, байланыста болып тұрады. Негізі жастары бала 1,5 жасқа толғанда бұл үйден қыз балалар шығарылады, иә. Сосын қайда барады, не істейді олар? Енді тек қана біздің көмегімізге қарап отырмау керек қой. Сол 1,5 жыл ішінде әлгі баланың өзінің жайын тия алатын жаңағы декретный бар, после родовойсы бар, балаға алатын пособиясы бар. Сол ақшаларды жинап, мысалы, баратын жері болмаса дейін, мысалы, арғытай пәтер жалдаса да, ол өз ақшасына жалдайды. Сол кезде ол жұмысқа кіріп алған, жұмыс істейді. Өмірін арғытай жалғастырады. Оған дейін ойланып, толғанып, шешімге. Біз енді, мен ойлаймын өз басым, қайтадан отбастарына қосылғаны негізінде ең дұрыс шешім сол деп ойлаймын. Сол 1,5 жыл ішінде көбісі енді ата-аналары көбісін ойлайды, тұрмысқа шықпай жүкті болды, балалы болды, үйге келсе ұят болады, жұрт не дейді, көршілер не дейді, туысқандарым не дейді, сен көрінбе баламен, қайда барсаң онда бар дегендей. Сонда 1,5 жыл ішінде біз енді отбасымен қосылған жақсы көріп, енді соған көмек көрсеттіп, өзімізде кейде бірінші қадамымызды жасап, қадамымызда жолын ашып, баяғы байланысқа шықсақ та, телефон соқсақ та, сондай-сондай жағдай болды. Мүмкін келесіздер, сөйлесейік, кездесесіздер. Содан әжесі мен атасы бізге келіп, әлгі немересін көргенде, олар қалдырмайды, алып кетуге бірден алып кетеміз деп. Немере баладан да ыстық дейді. Содан кейбір қыздар бізде 1,5 жылдың ішінде, мысалы, қайтадан тұрмыс құрып, жаңадан танысып дегендей тұрмысқа ұзатамыз, кәдімгідей өзіміздің қыздар ұқсатып. Енді осы аналар үйінің тәрбиеленушісі, өзі қатарлас, өзі тағдырлас қыздардың атынан бүгін Айнұр келіп отыр студиямызға, тағы да қош келдіңіз дейміз. Жалпы Айнұр, осы аналар үйіне келуде не себеп болды? Себеп жігітпен кездестім алда. Бір алда біз тұрдық, бір мектепте оқыдық, бір жыл кездестік. Сосын мен екі қабатта болдым. Оған айттым, ол баланы алып таста деді маған. Ол жігітті жақсы танымайсыз ғой сонда? Бір жыл аз ба? Бір мектеп соқты. Сосын қалаға келдім.
президент ханада мен бул үй как ана үй білдім. Бар екен. Да, бар екен білдім. Қоңырау шалдым, келдім, көрдім, маған ұнатты. Жасыңыз нешеде? 26. Оқу бітірдіңіз бе? Жоқ. Жұмыс істедіңіз бе? Подработка болды. Так, қосымша жұмыс істеді. Қосымша жұмыс. Енді колледжда орта мектеп, институт бітірмеген жоқ. Бала аты кім? Баланың аты Ясмин. Кім қойды? Мен қойдым. Өзіңіз қойдыңыз. Жасы бір жарым. Бір жарым жаста. Аналар үйі қалай қарсы алды? Аналар үйі қалай қарсы алды сіз келгенде? Жақсы. Қыздар жақсы. Алтынай апа, Наргиз, не айтасыздар? Сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз, кеңестеріңіз болса? Айнұр, айналайын. Жаңа өзің айттың, жасым 20. Алтыда. Ма бала бір жарымда. Бұл кішкентай дүниеге келген кезде сен уже 24 жарымда. 24 деген қыз бала үшін өте жас емес, оң солын таныған. Рас емес па? Қоғамда болып жатқан барлық жаңалықтардан қабардар, көзі ашық, мектеп бітірдім деп отырсың. Қазіргі бала сендердің замандарың, мына ғасырларың. 20-21 ғасырда өмір сүріп жатырсың. Сонда сен күнделікті мынау ақпарат құралдарынан, өмірде болып жатқан жағдайлардың барлығы жаңалық. Жаңалығында айтып кеттім, біз бұрын ата-аналар балаларымен ашық сөйлеспейтін еді. Қазіргі заманда ата-ана, әсіресе ана деген өзінің қыз баласымен ашық түрде сырласып, оның болашағы туралы, өмірге көз қарасы туралы, ертеңгі анаң сенің өз сияқты ертеңгі ана болатындығын, ана болу үшін өзіңе жар таңдау керек ертеңгі. Өмірде өз орнын табу туралы сен өзің айналайын, анаң менен үйіңде жүргенде сырласып, әңгімелесіп, оның ақылын тыңдадың ба құлыным? Әрине, тыңдадым. Айнұрдың білмейміз ғой енді анасы. Ол дүниеде әкесі ғана бар. Негізінде отбасында бауырларым бар. Енді әкесі анасы қайтқаннан кейін кішкене тағдырдың тәлкегіне ұшыраған. Шыдамай сондай неге шымдікке салынған кісі. Енді бауырларының өздерінің отбастары бар. Олардың балалары бар дегенде, енді Айнұр оларға бір не болмайын деп өз бетінше негізінде институтта оқып жүрді ол кезде. Сол екінші курсында жаңағы жігіт бас тартып отыр ғой. Мен білмеймін, бұл менің балам емес дегеннен кейін Айнұр өзі перзентханада 9 ай толмай туған бала, бұл бала. Содан Зәнте ауыр туды, одан кейін 2 ай жаңағы бәлністе жатты бұл бала. Одан Айгүлінді өзі басымен осы проблеманы шешем деп, ең біріншіде баладан бас тартам дегенде сондай шешімге келді. Содан ана үйі бар деп естіп, перзентханадағылар айтып, біз барып, осылай-осылай Айгүл қандай жағдай, Айнұр қандай жағдай, бізде міне ана үйі бар, біз саған осындай жағдай жасаймыз, көмек көрсеттік деп, онда Айнұр айтты, онда мен баламды қалдырмаймын, өзім өсірем, өзім тәрбиелем деп, сондай шешімге келіп, содан баланы біздің үйге алып келіп, мінекей қазір бір жарым жас қатты болып отыр міне Ясминіміз.
сол не ана үйдің сондай қиын жағдайға тап болған кезінде Айнурға мінекей біздің ана үйі сол уақытта қамқор болып. Наргиз, сұрағыңыз? Мен сұрағым жоқ, кісіге айтарым. Аналар үйінің осы бір пайдасы, осылай жалғыз басты аналардың сонда барып өмір сүруі. Осы аналар үйі болмағанда Айнұр ханымның қайда барары белгісіз еді. Мүмкін баладан бас тартар ма еді. Әр баланың несібесі бар дейді ғой. Балаңыз өсіп қалған, алға қарай ұмтылыңыз, өмір сүріңіз. Өзіңіз үшін, өзіңіздің осы балаңыз үшін. Жалпы кеше осы тақырыпты қандалғанда көрмеген бейне материалының оқымаған ақпараттарым қалмаған шығар, негізі бәрін де іздестірдім, қарастырдым, бар көрдім. Сондағы түйгенім жалпы барлығының айтатыны аналар үйі жаңағы баланы аман алып қалуға септігін тигізіп жатыр. Тек қана сол. Иә. Енді одан кейін олардың ол кісілердің арқасында қауышып та жатқандар да бар, ары қарай өз жолымен кетіп жатқандар да бар. Дегенмен ең бастысы ана күнәға батпасын, қылмысқа бармасын. Өйткені мына баланы қазіргі таңда біліп жатырсыздар ғой, баланы дәретханаға да тастайды, далаға да тастайды. Керек емес ол бала, ол адамға. Ол қылмыс қой, қылмыс болғанда да үлкен қылмыс. Адам өлтіру. Ал оны жасап жатқан, оған себепкер болған ата да, ана да, яғни жігіт те, қыз бала да, екеуі қылмыскер. Сондықтан сіздерге шынымен де рахмет айтамыз. Бір баланың өмірін сақтап қалдыңыздар. Негізі жаңа сөз барысында айтып жатырмыз ғой, Айнұр бұл баладан бас тартқан басында. Оған не себеп болды? Осы қиындықты көтере алмадың ба, әлде басқа себеп болды? Мен олай ойлағам, маған қиын болады. Осы баладан құтылғанда сонда қиындықтың бәрі жойылып кетеді деп ойладың ба? Күнәға барам, қылмыскер боламын деп ойламадың ба? Айнұр жас емес, сосын кешір жаным. Айнұр мысалы 18-де, 15-те де болып жатыр ғой, өзі 15 жаста. Ол балалық шақ дейсің. 18-ге дейін енді 18, 19, 24 деген кәдімгі жан жағын барлап ақыл тоқтатқан кез ғой ол. Жаңағы кездесіп жүрген жігіт өзіңмен қатар бала болатын болса, мен осыған таңғалып отырмын. Енді біз бәріміз де бала тәрбиелеп отырмыз. Мен баланы мен тіпті 26 деп ойлап тұрған жоқпын, кіші бізге бәрі бала ғой, ана үшін. Сонда сол кезде қалай бұл ойланбады екен? Өзіміздің енді мына Қостанай өңірінің шығар, мүмкін осы теледидар арқылы көріп, ол мейлі біз есімін өзгертсек те, адам баласының көзін, мұрнын өзгерте алмайды ешкім. Түр тұлғасын. Мынандай кішкентай сәбиді көріп, мынау баланың әкесі жер бетінде жүрген болса, ол баланың ата-анасы болса, олар мүмкін ойланар. Расымен де ой салар оларға. Бірақ менің әже ретінде, ана ретінде, айналайымнау, кіп кішкентай өрімтал өсіп келе жатқан, қыз дегенді гүл дейді, қыз деген қызғалдақ дейді, қыз деген егер әйел адам білінсе, қоғам білінеді. Барлық нәрсені білдіретін әйел. Бізді Алла Тағала әйел ғып жаратты ма? Біз айналамызға, отымызға, ошағымызға, ұрпағымызға, тіпті қалды қоғам, отанның барлығын дұрыс жолға салатын да, оны білдіретін де, оны қайтадан түзейтін де әйел екен еш уақытта ұмытпау керек. Рахмет Алтынай апа. Біздің көрермендеріміз, қатысушыларымыздың да ой пікірін тыңдай отырайықшы. Сұрақтарыңыз болса, өз пікірлеріңіз болса. Мархабат. Ең бірінші мен аналар үйінің жетекшісіне сұрақ қояйын деп едім. Жалпы сіздерде колледжда оқып жүрген, немесе университетте, институтта оқып жүрген қыздар келеді ғой. Сол қыздардың оқуының аяқтауына сіздер қандай да бір септіктеріңізді тигізесіздер ме? Мысалы, сабаққа барып жүріп, ол мысалы, балаларын қарап, сіздер қарап, сонда жағдайлар жасалған ба? Әрине, оқып жүріп, оқуын тастамау үшін біз барлық бізден қолымыздан келген жағдайды жасаймыз. Біріншіден әлгі оқуына бару үшін баланы қалдыру керек үйде. Баланы енді қыздар
жаңа айтып отырмын ғой, өздері бір отбасы болғасын, бір-бірінің балаларын бір-бірі бағады. Бізде тәрбиеші, ана үйінде тәрбиеші жоқ. Өздері бір-бірімен келісіп, әлгі балаларын бағады. Мен бізде бір қыз оқып жүрді, красный диплом бітіретін болды, газа сварщиктікін. Содан әлгі қыз балаға айтады, мен қызыл диплом алайын деп жүрмін, бірақ сабаққа бара алмайтын шығармын деп сөйтеді. Неге? Не болды? Қандай себеппен? Неге бармайсың? Енді қысты күні оқу баратын жерім алыс, және де мынау баланы мен тастай алмаймын. Маған таңертеңнен кешке дейін сонда болуым керек. Сол не болса да қызыл дипломымды алуым керек деп. Онда біз сол қызды ертіп, әлгі колледжге барып, мұғалімдермен сөйлесіп, осындай осындай жағдай болды. Сіздер қандай көмек көрсете аласыздар? Мүмкін бір уақытын кішкене қысқартып, бұл бала енді жақсы оқып жатыр, қызыл дипломымды алам деп тырмысып жатыр. Және де группасында ер балалардың арасында жалғыз қыз екен. Содан әлгі колледждің мұғалімдері таңғалады бізге. Бізге колледжге туған ата-аналар келмейді. Сіз келіп отырсыз дейді. Сіз келіп отқасын, сізге қалай біз қарсы шығамыз. Көмектесеміз әрине, осындай бөліп береміз уақытын, анау балаға бөлетін уақытын, сабаққа бөлетін уақытын, осы қазір біз келсек, қай уақытта, қашан келетін деп, сол кезде бәрі шешіліп, әлгі қызымыз қазір баланың әкесіне қосылды, қызыл дипломын алды, ауылда тұрып жатыр, жұмысты істеп жатыр. Аты Настя, естіп жатса, теледидардан бізді көріп жатса, Настя жақсы бітірді сөйтіп. Тағы да қыздар сұрақтарыңыз бар ма? Сәлеметсіздер ме? Алғашқыдан бірінші өзімнің ойымды айтып кетсем деп едім. Негізі менің ойымша, аналар үйі әрине қажет. Ең бірінші, аналар үйі бұл беріліп жатқан мүмкіндік деп айта аламын да. Белгілі тұрады, бұл анаға ғана емес, сәбиге де өмір сүруге деген мүмкіндік. Сәбилер олар ғана періште сияқты ғой, бұлар ғана оның ешқандай кінәсі жоқ. Енді жаңа апам дұрыс айтып кетті, заманына қарай адам деп. Қазіргі заман өзгерген сайын адамдар да өзгеріп бара жатыр ғой. Адами құндылықтардың жойылуынан ба, бәлкім мүмкін ер жігіттердің жауапкершілігінің аздығынан ба, осы мүмкін осы жерде ер жігіттердің керісінше қыз сияқты өзгеріп, қыз сияқты болып жатқанына да ер жігіттерді кінәлай аламын да. Және де осы Айнұр ханымға сұрағым бар да. Айнұр ханым, қараңыз, кішкентай ғана сәбиіңіз бар, сүйкімді қызыңыз бар, егер сізге мындай мүмкіндік берілсе, яғни қазіргі таңдауыңыз, яғни қызыңызды таңдайсыз ба, немесе бұрынғы қателікті жасамай, яғни осындай қателік болмаса деген, қайсын таңдар едіңіз? Әрине, қызымды таңдаймын. Қателік болса да, болмаса да. Айнұр негізі көп балалы отбасынан шыққан екен. Әсемгүл атты тәтесі бар. Негізі ол кісімен де байланыстық осы бағдарлама арқылы. Бірақ телеарна жүргізушімін деп емес, Айнұрдың құрбысы болып сөйлестім. Ендеше тыңдайық. Алло, Әсемгүл өте. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Оларды естідіңіз бе? Жаңағы аналар үйінде бір жарым жасқа дейін ғана тұрады екен ғой. Одан кейін сіздерге бара ма? Ол қайда барады? Білмеймін, пока белгісіз. Декабрьде там учить, да, пока? Иә, солай деді ау деймін, қателеспесем. Сіз рұқсат бермесіз ба, егер ол сізге келсе? Он мне, ну, этот, не смогу я, потому что его жизнь мне начала мягким пигментом, пигментом, двухкомнатной квартиры. Сделал он жук. Я қыз бала жатшырттық. Өз үйіне қадам басқасын, сол үйдегілердің қас қабағына қарап отырасың. Әрине қолына алғысы келеді ақ бауырын дегенмен, қолдан келер қайран жоқ. Басқа бауырларыңыз бар ғой, Айнұр ханым, иә? Иә. Олар ауылда папкем бар. Олар не дейді? Ауылға кел, үйге қайды. Әкеме үйін. Барат жер болмаса, ауылға барам. Ол кісілер келіп тұра ма? Жоқ. Көмектеспей ма? Хабарласпай ма?
Бірапке болды. Бірапаңыз бар, етеңіз? Жоқ. Е, жоқ. Сөйлеп айсыз. Апасы келіп тұрмай ма? Хабарласып. Енді осы уақытқа дейін Айнұрдың жаңағы телефон шалып сөйлескен апасы мен өзі бір-екі рет барды. Айнұрдың өзі ал былай өздері іздеп келген бауырлары болмады. Ойлаймын, олар енді ер адамдар болғасын, олар кішкене. Апалар болма, білмеймін енді. Былай іздеп келіп, үйге жүр, үйге қайт, ауылға қайт деген бауырларынан әлі бірде сөз шыққан жоқ, өздерде келгенде жоқ. Айнұр, әкеңіз бар ғой, әкеңіз қазір қазір кішкене ішімдікке салынып кетті. Қолын көтерген жоқ па сізге? Жоқ. Ондай болған жоқ. Жалпы Қазақстан ұлттық арнасының айтуға оңай деген бағдарламасында дәл осы тақырып қозғалған екен. Қарап отырсақ, сонда Мұхамеджан Тазабеков ағамыз бір ұтымды ойлар айтты. Соның бірі қыздардың осындай қиын жолға түсуінің негізгі бір себебі дейді. Майкл Тайсонның сөзімен келтіріп мысал алып. Мен деп, яғни көшеге шыққан кезде, жартылай жалаңаш қыздарды көргенде сол үйдегі әке мен тәрбие беретін ағаның жоқтығын түсінемін дейді. Яғни қыз баланың тәрбиесінде әке мен ағаның рөлі маңызды. Ол қыз бала әкесіне еркелеп өсуі керек. Жұмысына шығарып салып, қарсы алып бетінен күліп қарсы алу керек. Ойын ашық айту керек. Сыйласа білу керек, сырласа білу керек әкені. Қорықпау керек ол кісіден. Өйткені дәл сол істеген ісіңіз ертең өз азаматыңызға да сондай көзқараспен қарайды екенсіз. Ал қазіргі таңда әке түгіл анасына сырын айтпайды ғой қыздар. Түнгі клубта, отырыстарда бас қосқан кезде мен үйдемін деп өтірікті алдаймыз, иә. Соңында осындай қасіретке әкелетінін сезбейміз. Қыздар солай ғой. Бұл негізі қыздардың да кінәсі бар ғой. Жаңа Айнұрға сосын ғой сұрақ қойып отырғаным. Айналайын, сен өзіңді кінәлімін деп есептейсің ба деп мен бекер қойған жоқпын. Қазақта бір жақсы сөз бар. Бота көзін сүзбесе, иә, бұлшын бұйдасын үзбейді дейді. Я считаю, что мы виноваты оба. Так как этого ребенка мы сделали оба. Но ответственность несу за него я, почему-то я. Потому что он не хочет на себя брать эту ответственность. Ну просто, как он говорит, что он не верит, что это его ребенок. Он говорит, докажи. И я вот хочу в будущем подать на ДНК и на алимент. И доказать ему, что это его ребенок. Енді бұл жерде бұндай үлкен қадамға бару және бұл қателікті жасау бір ғана адамды кінәлі дұрыс емес. Әрине, мен сосын айтып отырмын. Ұл да қыз да бар ғой. Екеуі де кінәлі, оның үстіне сол тәрбиені беріп отырған үйдегі ата-ана да кінәлі. Неге? Өйткені ата-анамыз қазіргі жастардың киім алуына араласа ма? Араласады. Олардың оқуға түсуіне араласа ма? Таңдауына араласады. Оқуға түсуіне, жұмысқа тұруына араласа ма? Араласады. Бірақ жар таңдауда араласа ма ата-анаңыз? Араласпайды ғой. Білмейді. Сіздердің жаңағы құда-құдағы кім екенін білмейді кішкентайдан. Ең соңында келген кезде жаңағы жігіттің арасында бірдеңе болып қалса, қыз бен жігіттің арасында ажырасып жатса, бір-бірін кінәлайды, болды. Сыртыма сыйған қыз ішіме де сияды дейді, аналар алып кетіп жатады. Ондай да оқиға болады. Жоқ, ол барлығы бірдей емес. Көпке топырақ шашуға болмайды. Әрине. Әрбір үйдің неге отан отбасынан басталады дейді. Әрбір үй жеке мемлекет. Оның ішкі сыртқы саясаты болады. Сонда өзі әлгі ұядан не көрсең ұшқанда соны ілесің деген тағы бар. Иә. Сонда әрбір үйдің тәрбиесі басқаша тіпті бөлек. Сөйлеп ай, психологтар не дейді? Сіздерде психолог бар ғой. Енді психологтардың айтуы бойынша көбісінің енді өзін әр себеппен келеді. Әрине. Иә, бәрінікі бірдей бола бермейді. Әрине. Иә, енді көбісі сеніп қалады, тәлкі алданып қалады. Сондай себеппен келеді. Немесе әкешелері келіспей жатады, жаңағы құда-құдағи деп айтып отырып қой. Сондай себеппен де келеді. Не құда-құдағи келінін үйінен қуып шығып отырады. Қабылдамайды. Иә. Не әкешесі қайтып кіргізбейді үйіне қызын.
Ол сондан ол сәби мен қайда барады. Баланы алып қалу үшін өзімен біздің ана үйге келеді. Біздің ана үйдің мақсат сол қой, баланы анасымен сақтап алып қалу. Қымбат қонақтар, жалпы жаңа жастардан да сұрап жатырмыз ғой, аналар үйі қажет пе деп, сіздерден де жауаптарыңызды естідік. Енді қала тұрғындарының да пікірін тыңдап көрейікші. Бұл сауалды ол кісілерге де қойып көргенбіз. Аналар үйі қажет пе? Ешқандай әкешісі поддержка жасамаса балаларына, енді материалды ақшасы жетпесе, онда қалай баланы өсіру керек қой. Бір жыл болса да, ол енді оған сауап болады тоже. Мен ойымша аналар үйі қажет деп есептеймін, өйткені аналар осындай жағдайда шарасыз күйде қалады баласымен. Баласымен бұндай жер енді қауіпсіз деп айтар едім, қауіпсіз жер деп. Мен ойымша аналар үйі керек емес, өйткені көбінесе я ата-аналар балаларды тастап кетеді. Ол біздің мысалы еліміздің экономикалық жағдайына да әсер етеді жаман. Және осы ата-аналар баласын кішкентай кезінен бері оларды өскенде осы ата-аналар үйіне тастап кету үшін бізді өсірді ме деген ой туындайды. Ондайды қолдамаймын. Я думаю, дом матери нужен в нашем городе, так как, ну, чтобы было меньше, как бы, бездомных детей, ну, чтобы им было куда идти. Арина, вы так говорите. Иткені қазір уақытта жауапсыздықтан кейбір әке-шешелері тастап кетеді баланы. Жасын оларға қиын, өздерін, егер тұратын жерлері болмаса, мысалға оларға көмек көрсететін ешкім болмаса, қажет деп ойлаймын. Енді менің ойымша қажет, қазіргі заманда бұрын балаларды тастамайтын еді, ол қалай болса да туған туысқандары, ата-аналары ұстап, қарап, күтетін еді, өсіретін еді. Қазір баланың үйіне, балалардың үйіне тастамайтын еді, бермейтін еді. Қазір енді көбейіп кетті ғой ондай. Обязательно қажет, конечно, жастар балаларын қайда осы сонда тастамас үшін. Үкімет әйтеуір қарайды, бағат, жетістіреді соны. Қыз балаларға ұят болады, конечно, қайда осы сонда тастап кеткендеріне. Әрине, керек деп ойлаймын, өйткені ананың болашағы үшін. Керек деп ойлаймын. Енді жас өспірім, не деп айтуға болады? Қыздар енді мынандай қиын жағдайларда баласын бағып бір жарым жылға дейін осы аналар үйінен шығады деп ойлаймын. Яғни бұдан түсінгеніміз қала тұрғындары жалпы аналар үйінің болғаны қажет дейді, өйткені жетім балаларымыз болмаса екен, баламыз далада қалмаса екен, сәбидің көз жасына қалмаса екен деген ой пікірде. Қатысушыларымыздың да тағы сұрақтары бар екен, құлақ түрейік. Негізінен отбасы құрардың алдында қыз бен жігіттің бір-бірін танып, біліп, көріп, араласуы ол қалыпты жағдай. Дегенмен де мен психологқа бір сұрағым бар еді. Қазір бұрын осындай жағдай болды. Бұрында отбасын құру үшін алдын ала танысып, көрісіп, білісті. Дегенмен де қазіргі таңда осы бір-бірімен араласып, жақын жүріп, жақын араласып жатқан жігіт пен қыздың осындай жауапкершілікке бар, өздеріне жауапкершілікті мойнына алмай, осындай қадамға баруына не әсер етеді деп ойлайсыз? Қазіргі кезде көбінесе ата-аналар балаларының кіммен кездесіп жүргендеріне өте араласа алмайды. Көбінесе жастарды тіл ала алмайды ғой. Бұл мен өз өмірім. Мен өзім өмір сүретін адамдан таңдаймын. Менің ата-анам емес, ол онымен мен тұрамын деп сондай көзқараспен қарайды. Негізінде жүрген кезде кездесіп, білісіп жүрген кезде негізі ата-анасы да хабардар болу керек. Ол адамның қандай екенін, қандай отбасынан шыққанын, және де қыз баланың қайда барып отқанын, қай жерде екенін де қадағалап отыру керек. Алдын алу жағдайлары ретінде бақылап отыру керек ата-ана тарапынан. Бәрін бақылау керек, иә. Қыздар, бүгінгі бағдарламадан не түйдіңіздер? Қандай ойға келдіңіздер? Қандай пікір қалыптастырдыңыздар? Мүмкін сіздердің осында келгендегі ойларыңыз осы бағдарламаны көру барысында өзгерген шығар, мүмкін сабақ алған шығарсыздар көргеннен.
Негізінен мен осы бағдарламаға дейін аналар үйі мүлде қажет емес деп ойлайтын. Себебі ол менің ойымша жастар, қыздар осындай мүмкіндік, олар қателікке барған жағдайда да оларға үкімет жалпы қоғамнан қолдауы болады деп ойлайтын. Деген оймен олар сондай қателікке жеңіл түрде қарайды деп ойлайтын. Дегенмен бірақ та өмірде түрлі оқиғалар, түрлі жайттар болады, біз біле бермейтін. Біз әлі жас болғандықтан қазіргі көзқараспен қараймыз. Дегенмен біздің қазіргі кейіпкерге қарап отырып, үлкен есейген шақта да неше түрлі жайттар болады екен. Сондықтан да бұл бірден кесіп жауап тастауға болмайды. Негізінен екінші мүмкіндік беру керек. Әр адамда да өмір сүруге, арғай талпынуға мүмкіндігі болу керек. Ол не дегенмен тек қана анаға ғана емес, сәбиге де берілетін мүмкіндік себебі. Көп рахмет. Тағы да пікір бар ма? Бұл бағдарламадан түйгенім ең бастысы адам баласында жауаптылық деген болу керек шығар деп ойлаймын. Себебі адам осы қыз бала болсын, ер бала болсын, өзінің берілген жауаптылығын сезіне білу керек. Яғни өзінің алдағы болашағын жоспарлап, отбасы мәселесі болсын, немесе басқа да тағы мәселелерді әрқашан жоспарлай алу керек. Алдағы болатын мәселелерге үлкен жауаптылықпен қарап, мысалы өзінің ата-анасын жерге қаратпау деген сияқты мәселелерді көп қарастыру керек деп ойлаймын. Жаңа айтып жатсыздар ғой, мына Айнұр ханымды барлығы кінәлеп кетті. Айнұр ханымды бір жағынан айып кеттім, бір жағынан айтып жатсыз, ол кінәні сезінбейді деп та. Адам баласы бір ғанда тырманы басады ғой, сонда басына қателі. Яғни таяқтың бір ұшы басына тимей жатып, ол сезінбейді. Яғни бұл белгілі тұрапта бұл кісі, яғни белгілі зардап шегіп тұр да, енді осыдан бастап ол яғни жақсы жаққа өзін өзгертеді деп сенемін. Сол себепті сәбиіңіз енді өссін, бақытты болсын деп тілек айтқымыз келеді. Сізді шақырып жатқаныңызға үлкен рахмет. Көп рахмет. Әрине, бұл жерде Айнұрды кінәлау емес біздің мақсат. Мүмкін қатты айтып жатқан шығармыз апалар да біздерде. Дегенмен ана көгілдір экранның ар жағында тіпті өмірде мұндай қателікке душар болып жатқан қыздар жалғыз Айнұр емес. Сондықтан олар сабақ алсын деп қайта-қайта айту керек. Солай ғой апа. Солай. Айнұрды кінә осындай мінекей көпшіліктің алдына шығып, өзінің ой пікірін айтып, балалар үйіне келіп, мынандай сәбиді құшағына алып, өзінің мейірімін төгіп, бір жарым жыл бойы осыны ауырмай өсіріп отырғанына мен аналық ақ алғысымды айтамын. Мен қаттай, мен Айнұрдың өмірінде екінші рет ондай қатеге душар болмасын деп айтып жатырмын ғой. Жаңа Айнұр менің сөзіме түсінбей жатқан шығар жаным ау. Сәби деген бұл Алланың берген саған тамаша сыйы. Осыны тәрбиеле, сенің өміріңді мынау кішкентай әппақ сәбиің қайталамасын, еш уақытта бақытты болсын сәбиің менен айналайын. Менің тілегім сол. Айнұрдың осы студияға келіп отқанына бір жағынан мүмкін бар шығар. Қыз-келіншектер осындай қиын жағдайға тап болған, Қостанайда осындай ана үйі бар екен, білсін деп, балаларын тастамасын деп. Өйткені қандай да қиын жағдай болса да, қандай қиын жағдайға түссе де, ана баланы ешқашан тастамау тиіс деп, сондай оймен, сондай мақсатпен негізгі келген мақсаты сол бүгінгі Айнұрдың негізінде осы. Әргіз ханым кеше психологпен сөйлесу барысында ол кісі дәл осы қиын жағдайға тап болдың тағы бір себебі деді, ұмытып бара жатыр екенбіз. Бұл қазіргі жастардың махаббатқа жеңіл көзқараспен қарауы. Яғни махаббат деген ол ұлы сезім, ол бір шөлдегенде аңсағанда бір тамшысына зәру болатын дүние болса, қазіргі таңда олар құлақтарына наушниктерін тағып алады да, махаббат туралы әнді тыңдай береді, тыңдай береді. Яғни езгіге түскен тапталған дүние деп жатыр, және соған болашағына жауапкершіліксіз қарайды осының арқасында деп. Осыны негізгі себептердің бірі деп жатады. Оған қалай қарайсың? Қазіргі жастар көбінесе жақсы көремін деп бір біріне сезімдер айтады. Ашық айтады. Ашық айтады. Соны қайта-қайта айтып, сөзбен ғана көбінесе айтады да. Ал осы қиын жағдайлар болған кезде, аяғы орбақ болғанда, немесе отбасын құруға мәселесіне келген кезде, олар жауапкершіліктен көбінесе бас тартады.
Жайғана сөзбен қан айтады да, ал іспен дәлелдеу қолдарынан келмейді көбінесе. Сондықтан қазіргі жастар көбінесе сезімге ерік бермей, кішкене дұрыс ойланып, ата-анасы ешқандай жамандық тілемейді ғой. Ата-аналарымен кеңесіп, сұрасып, білісіп, содан кейін ғана осындай отбасы құрғаннан кейін дұрыс деп ойлаймын. Иә, жалпы жаңа айтып жатырмыз ғой, баланы тастап кету, оны өлімге қию ол қылмыс деп жатырмыз. Ал оны жасайтын қылмыскерлер. Бұл бір себеп болсын, иә? Жаңағы жауапкершілік сезінбейді, оны да айтып жатырмыз. Және де осындай қиындыққа балалар жеңіл қарайды деп жатырмыз ғой, жастар, иә? Негізгі себеп сол қылмысты, жаңағы қиыншылықты, бір теріс қылықты жасағаннан кейін олар оған да шыдамайды. Шыдамайды. Олар өз-өзіне қол жұмсау деп жатамыз ғой, суицидке де әкеліп соғады екен. Бұл зерттелген дүние. Сондықтан өз өмірлеріңізді құртпаңыздар. Енді Айнұр ханым, қателік бәрінде болады. Болды, бояу сіңді, біз енді ары қарай тырысу керек өмір сүруге. Осы балаңыз сіздің жарығыңыз, айыңыз, күніңіз. Мына көріп отырған көрермендерге, қатысып отырған қатысушыларға қандай енді өмірден сабақ алдыңыз ғой. Өз ойыңызбен бөлісіңізші. Мүмкін осыны көріп отырған ең болмаса бір көрермен өз ойын өзгертетін шығар. Мүмкін оның да мүмкін аяғы ауыр болып, осындай аналар үйін таба алмай жүрген шығар, қиналып жүрген шығар. Не айтасыз? Когда заводите отношения, не торопитесь. Хорошо узнайте сначала парня. Да, раз. Выйдите замуж, только потом рожайте детей. Өмірде қол ашық жандар бар, жомарт жандар бар, қайырымды жандар бар. Соның бірі осы бағдарламаны түсіру барысындағы негізгі мақсат бұл осындай қыздардың бар екенін бетке басу емес, тек сабақ алсын деп айтып жатырмыз. Және қарап отырсақ, Айнұрдың баласына бір жарым жасқа толады. Яғни ол дегеніміз бір жарым жастан кейін ол өзінің орнын табу керек. Ол үйден шығады. Сондықтан біз оны да қарастырдық. Ол үшін біз жеке кәсіпкерлерді іздедік. Гүлім есімді жеке кәсіпкер, бүгінде өзінің жұмысын дөңгелетіп отыр. Ол кісі өзінің печенье цехына, яғни тәтті тоқаштар жасайтын цехқа жұмысқа алам деп отыр. Өзім оқытып алам, өзім ақшасын төлеп оқытып алам, келсе болғаны деп отыр, пысық болса болды. Өйткені оларға да ұятты болмау керек қой, жаманатты болмау керек қой алғаннан кейін. Оның үстіне жаңағы сырттан келген адамдарына өзі пәтер жалдап тұрғызады екен, оны да қолға алам деп жатыр, пәтерді де жалдаймыз. Тек келсе болғаны, біз көмектесуден ешқашан қашпаймыз. Сондықтан осындай жомарт жандарға алғысым шексіз. Аға Орамал бағдарламасының атынан, ұжымының атынан. Және Айнұр ханымға міндетті түрде бүгін келе алмай қалды. Оның себебі сол жұмыс пен іссапарда жүр. Сондықтан осы жұмысқа кіріп, ары қарай балаңызды өсіріп, жақсы тәрбие беріп, сіздің қателіңізді жасамауға үйретіңіз. Сіздің өміріңіз әлі алда, жассыз. Қазақ қонағын құр қол жібермейді ғой үйден. Сондықтан сіздерге осы бағдарламадан тобықтай сый болсын деп бағдарламамыздың демеушісі Тойбасар ұлттық бұйымдар орталығынан ақ орамалдар табыс етеміз. Қабыл алыңыздар. Жолдарыңыз ақ болсын. Мінекей қабыл алыңыздар. Наргиз ханым, Айнұр. Ақ жаулықты ана атаныңыз, ақ жолды табыңыз, өзіңіздің сүйікті жарыңызды кездестіріңіз дейміз. Енді қымбатты қонақтар, жалпы қатысушылар, бүгінгі бағдарламаға атсалысқан бәріңізге көп рахмет. Ең болмаса бір көрермен қатысушылар жақсы ой түйді, өзіне керегін алды деп ойлаймыз. Қымбатты көрермендер, Ақ Орамал бағдарламасының демеушілері Тойбастар ұлттық бұйымдар орталығы және жүргізушіге киім ұсынған Вок сән үйі мен Жемчужина нация әшекей бұйымдар орталығына алғысымызды білдіреміз. Аналар үйі қажет емес деп айта алмаймыз. Өйткені заманның талабына сай қажет болғандықтан негізі қаланған. Ал сол үйге пана іздеп бару, бармау ол өз еркіңізде. Әркім өз бақытына жету жолында күресе білуі керек. Үйдегі ата-ана берген тәрбиені дұрыс жолға жұмсайық. Қыздарымыз ақ босаға аттаған, ақ жаулықта ана болсын, балаларымыз сәбилеріміздің көшесіне қалмайық, жыламасын.